Жалғастырайық. Үкімет бірқатар импорттық азық-түлікті азайтуға ұйғарым шығарды. Бұл жола позиция сайқындалған тауарлардың тізімінде құс еті, шұжық, ірімшік, алма, қант және балық бар. Ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров осылайша импортты алмастырудың 3 жылға арналған бағдарламасын жүзеге асырмақ. Жалпы ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі биыл 5,6% процентке дейін артып 6,3 триллион теңгені құрапты. Тақырыпта тілшіміз Құралай Пионер жалғастырады. Енді дүкен сүресінде сырттан келген құс етімен шұжық мейлінше аз сатылатын болады. Бас агроном Сапархан Омаров алдағы жылға осындай жоспар құрып отыр. Қазір ішкі нарықтың 58% отандық құс етімен қамтылған. Бұл көрсеткішті екі есеге арттыру үшін өндіріс қуатын 170 мың тоннаға жеткізу жоспары құрылған. Өткен жылдың өзінде қуаты 94 мың тонна болатын 8 құс фабрикасы іске қосылды. Алдағы 3 жылда жалпы қуаты 191 мың тонна болатын 11 құс фабрикасын пайдалануға беру жоспарлануда. Бұл жобаларды 3 жыл ішінде іске қосу құс еті бойынша қажеттілікті толық көлемде өтеуге мүмкіндік береді. Құс етімен шұжықтан бөлек үкімет сырттан келетін ірімшік, сүзбе, алма, қант және балықты да азайтуды жоспарлаған. Басқаны айтпағанда, қазір қазақстандықтар жейтін алманың 30% импортталады. Мәселен, былтыр 334 мың тонна алма тұтынылса, соның 144 мың тоннасы өзге елден әкелінген. Қазір алма бақты қайта жаңғырту бағдарламасы да қолға алынған. Бақ баптаймын дегендерге субсидия да қарастырылған. Әрине, селекторлық жиында азық-түлік бағасының қымбаттауы да айтылды. Мәселен, қант бағасының өзі 56%-ға өскен. Тұрақтандыру қоры да құр көкеніске толып қалған. Сауда министрі бұған тағы да өңір әкімдерінің жауапты орынбасарларын кінәләді. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын ұстап тұру бойынша өңірлердің жауапкершілігін атап өткен жөн. Олардың жұмысын талдау қорытындылары бойынша министрлік 1990-да атқарылған жұмыс туралы ақпарат енгізеді және шаралардың нақты нәтижелері болмаған жағдайда біз әкімдердің жетекшілік ететін орынбасарларын жауапкершілікке тарту туралы мәселеге бастамашы боламыз. Жалпы ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 5-6%-ға артып, 6,3 триллион теңгені құраған. Бұл Евразиялық экономикалық одақ елдер арасындағы ең үлкен өсім деп мақтанды министр. Құралай Пионер, Виктор Джигерс, Атамекен бизнес арнасы.